достар, бүгінгі біздің интервьюіміздің қонағы қазіргі таңдағы тренд болып жүрген сату саласының маманы Айнұр Тұрсынбаева, Назым Али сияқты мықты эксперттермен жұмыс жасап жүрген менің досым Айжан. Сәлем, достар. Айжан, енді менің көрермендеріме өзің туралы қысқаша айтып өтсең. Менің есімім Айжан. Қазіргі таңда Айнұр Академия, яғни көпшілігіңіз білетін Айнұр Тұрсынбаеваның командасында жұмыс жасап жатырмын. Сату бөлімінің басшысымын, яғни қысқаша айтқанда роб мамандығы. Және де тағы да сіздер көпшілігіңіз білетін Назым Али, бизнес эксперт. Қазіргі таңда грант саласы бойынша көптен білім беріп, нәтиже көрсетіп жүрген мамандардың бірі Назым Али. Және де өзім қазір енді осы сату саласынан бөлек бизнеске бағыт бет бұрып жүрмін. Және де өзімнің Али деген тәп-тәтті балам бар. Бақыттанамын. Өзіңіз айтып отқандай, сіздің жан-жақты дамып жатқаныңызды, әртүрлі курстарға барып жүргеніңізді көрем. Бірнеше жерде жұмыс жасайсыз, бизнесті ашып жатырсыз, иә? Кейде сондай кездеріңізді көріп шыны керек, осы Айжан қайдан энергия алады деген сұрақ туындайды менде. Жалпы сені не шаттандырады? Ой, жадыра білесі ма, мен шабыттандыратын нәрсе өте көп. Ең басты, мен ойлайым, енді кез келген адамды шабыттандырады, ол орта, айналаңдағы ортаң. Сенің ортаң қандай болса, сенің ортаң қандай болса, яғни қай бағытта жүрсе, сен уже бәрі бір сол бағытқа қарайды екенсің, да? Және қазір мен ортам, мысалы, үздіксіз дамып жүрген, психология саласындағы мамандар, иә. Салмат Набиевна болсын, Назгүл Аблахатовна, Бота ханым, иә. Енді ол кісілердің қазіргі таңда трендте болып жатқан мамандықтармен байланыста болғандықтан, мен де сол бағытқа бет бұрғалы өзімді өте күшті сезініп жүрмін. Сол, яғни ортамнан энергия аламын. Көк кітап оқудан, яғни мен кітап оқымасам, яғни менің бір күнім босқа өткен сияқты, да. Би мені қатты шабыттандырады. Мен өзім билегенді жақсы көремін. Кішкентайымда биші болғым келген, шынын айтқанда. Енді сіз айтып жатқан жаңағы сату саласы, иә? Қазір роб деп айтылады, жалпы солай танылған. Жалпы осы салаға қалай келдіңіз? Бұл салаға мен жалпы адамдармен сөйлескен ұнайды маған. Адамдармен қарым-қатынас. Мен ол мен фишкам деп есептеймін. Мен кез келген адаммен тіл табысып кете аламын. Ешқашан менде басқа адамдармен бір негативті қарым-қатынас болып, енді мүмкін менің даму жолына түспей жатқан кезімде мүмкін болған, әрине болады ол, өмір болған, барлығы болады. Бірақ осы жолға түскеннен бастап менде ол мүлдем адамдармен қарым-қатынасым өзгерді. Және де мен қабілетімнен арқасында мен осындай салаға. Ал енді сіздердің сатып жүрген осы қызметтеріңіз инфобизнес саласындағы, иә, халыққа біздің жалпы қаншалықты пайдасы бар оның? Енді жадыра, оның айта берсем пайдасы көп негізі, иә. Енді біздің бөлім сату бөлім болғандықтан біз енді сатамыз, халық өзінің кері байланысын береді. Яғни өзінің нәтижесімен бөліседі, өзінің қуаныштарымен бөлісіп жатады, иә. Сондықтан өте пайдасы көп адамның жеке тұлға ретінде дамуына, өзін жалпы табуға, өзін түсінуге, адамдармен қарым-қатынасын түзеуге пайдасы өте зор. Айнұр ханымның мысалы өзіңіз білесіз, сабақтары, иә, өте құнды, өте құнды ақпараттар береді, пайдалы ақпараттар береді. Сол ақпараттарды іске асыра отырып, адамдар күшті нәтижеге жетіп жатады. Назым Али де айтып өтсем, Назым Али өзіңіз білетіндей, халыққа грантты алудың қарапайым жолын, қарапайым тілмен түсіндіріп берді, иә. Мысалы, көп халық оны біле бермейтін, жалпы грант деген не, оған қалай қатысады, жалпы ол бір қол жетімсіз, тек қана бір бөлек адамдар ғана алады деп ойлайтын, да. Бірақ шынын керек, қазір нәтижесі өте көп ол кісінің. Қаншама халық өзінің бизнесін ашып дамып жатыр, мысалы. Мен ойлаймын,
басқа қалаларға барып келді. Иә, ол кісі көп қалаларда болды. Өзінің білімімен бөлісіп, пайдалы ақпараттар беріп. Мен ойлаймын, бұндай кісілердің пайдасыз болуы мүмкін емес. Өйткені соншама халық оларға тіркеліп, оларды тыңдап, оларға алғыстарын білдірмеуші еді деп ойлаймын. Иә, ең бастысы халықтың разылығы. Иә. Жақындаған Тараз қаласына барып келдіңіз. Қалай болды? Жақындарыңызды көрдіңіз бе? Сағынышыңызды бастыңыз ба? Иә. Жақында келдім Тараздан. Туысқандарымызбен жиналып, сағынышымды басып, күшті уақыт өткізіп келдім. Сонда былай ер баланы жалғыз тәрбиелеуде сізде қиындықтар болмайды ма? Мен ойлаймын, халқы кез келген нәрсені біз қиын деп қабылдасақ, ол шын мәнінде қиын болып кетеді. Өмірімнің ол кезеңін, яғни біз осыдан 3 жыл бұрын айырылысып кеттік жұбайымызбен, және де ол кезеңін қабылдадым, жібердім десем де болады. Сондықтан мен ойлаймын, бұл жақта қиындықта емес, мәселе ең басы баламен контактыда болу әрдайым. Яғни шынайы сүйіп, оны қолдау көрсетіп, айтады ғой, ешқандай безусловная любовь дейді ғой, ешқандай шарт қоймай баланы жақсы көрсең, мен ойлаймын, бала еркін, ашық, сондай өзіне сенімді болып өседі. Сондықтан шынды айтсам, ешқандай мен қиындық көріп тұрған жоқпын бұл жағдайда. Сіздің ұлыңызға айтар ең жиі қайталап айтатын сөзіңіз қандай? Мен ұлыма ең айтатын, көп айтатын сөздердің бірі ол, сен мықтысың, сенің қолыңнан барлығы келеді, сен ақылдысың, сен өмірде барлық қалаған нәрсеге жетесің деп мен оған бір аффирмация ретінде айтып отырам. Жиі айтамын, өйткені бала соны естіп өссе, ол миында қалып кетеді да. Және де мен жиі айтатын сөздерім бірі, сенің қолыңнан барлығы келеді. Мен сені жақсы көремін деп көп айтамын. Балама, мен сені жақсы көрем деп телефонмен сөйлессем де, жатар алдында болсын. Және ол да маған жиі айтады, мам, мен сені қатты жақсы көрем деп. Сондықтан мен ойлаймын, бұл жақта тәрбиеде ең басты ол махаббат. Махаббатыңды, шынайы махаббат беру, қабылдау баланы бар болмысымен. Солай сіз ұлыңызға сенімділік бересіз? Сенімділік беремін, иә. Сіздің жағдайыңыздағы жалпы қоғамдағы қазақ әйелдеріне айтар кеңесіңіз қандай? Болған ситуацияны қабылдап, босату, яғни жүректен жіберу. Енді ол әр адамның басынан болуы мүмкін жағдай ғой. Сондықтан көп әйел кісілер өзін дұрыс емес сезінеді да, яғни как будто бір дұрыс емес нәрсе істейді. Иә, бір үлкен қателік жасап, өмір бойы соны өзін кінәлап өтетін әйелдер де бар да. Мен айтатыным, ол өте дұрыс емес. Егер де сол сәтте сондай шешім қабылдаған болсаңыз, яғни солай болу керек болған. Даже ол қателік болған күнде де оны қабылдай білу керек та. Босатсаңыз, ары қарай уже жеңіл болады. Енді қазіргі уақытта кітапты өте көп оқитыныңызды білеміз. Өзіміз көріп те жүрміз, жұмыс уақытында әрдайым дамып отыруға тырысасыз. Енді өзіңізге қатты ұнайтын үш кітап қандай? Ең басты мен бірінші бастаған кітабым ол «Трансерфинг реальности» Вадим Зеландтың кітабы. Өте қатты менің өзгеруіме, жалпы көзқарастарымның өзгеруіне әсер еткен кітап. Екінші кітап ол «Кемел адам». Қазір оқып жатырмын, Қайрат Жолдыбайұлының өте күшті кітап. Бұл тұлға ретінде дамуға. Ол жақта енді барлығы жазылған танымал кітаптардың бірі. Ол психологияға да қатысты, тайм менеджмент те бар ішінде, барлық тақырыптар қамтылған, өте күшті кітап. Және де үшінші кітап «Монах, который продал свой Феррари». Робин Шарман кітап. Иә, Робин Шарман. Өте керемет кітап, оқыңыздар міндетті түрде. Иә, күшті кітап. Ол жақта енді мынау қорықпай, иә, қадамдар жасап, батылдық жайлы, жалпы жетістікке жетудің жолдары өте күшті көрсетілген. 20 жастағы Айжанға айтарың бар ма? Айтарым, өзіңді қабылда, бар болмысыңмен. Будь собой. Екіншіден көп кітап оқы деп айтар едім. Өйткені кітаптың адамның өміріне, өзгеруіне өте қатты әсер ететін өзің де білесің. Және де ортаңа мән бер деп айтар едім. Адамдардың
көңіліне жалпы ойына тәуелді болмау. Достар, осымен бүгінгі біздің интервьюімізді аяқталды. Бізбен бірге болғандарыңызға рахмет. Тығыз графиктің ішінен уақыт тауып келгеніңізге Айжан, сізге де үлкен рахмет айтам. Рахмет шақырғандарыңа. Сау болыңыздар.